Егер де сен AliExpress сайтындағы тауарларды 18% жеңілдікпен алғың келсе, EPN-нің кэшбэк сервисін пайдалан. Сілтемесі видеоның астында. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгінгі видеода посылка, яғни Қытайдан келген тапсырыс. Бүгін маған бір тапсырыс келді, ал ендеше осы посылканы ашып көрсетейін. Бұл тауар бізге 2 доллар 99 центке бағалапты. 0,3 грамм дейді, ал ішін ашып көрейік. Және де бұл посылка China Post почтасымен келген болатын. Мен бұл посылканы бір айда күттім, бір айда келді. 28-29 күндердің арасында келді. Иә, достар, және де мен осы тапсырысты EPN кэшбэк сервисі арқылы заказ бердім. Егер де сіздер де осы тапсырысты немесе басқа да тапсырыстарды 18% жеңілдікпен аламын десеңіздер, сілтемесін видеоның астына қалдырып кететін боламын. Достар, көргендеріңіздей, сатушы бізге осы посылка жақсы қаптапты. Міне, осындай сағат келеді. Оция компаниясының сағаты, фирмалық. Достар, иісі аздап бар, бірақ бұл кетіп қалады деген ойдамын. Осындай тігілген болатын, осылай тігіліп келген. Және де осындай қара мен көгілдір түстің араласуынан келген сағатты заказ берген болатын. Көргендеріңіздей, осы жерде Оция деп жазылып тұр. Қазір, достар, мен осы тапсырысты қолыма киіп көрсететін боламын. Достар, көргендеріңіздей, бұл сағат маған келіп тұр. Мен бүгінгі тапсырыс берген товарыма ризамын. Келесі алдағы уақытта 10 күн өткен соң сағат жақсы істеп тұрса, бұл тауарға 5 жұлдызша қоятын боламын. Ал қазір бұның материалын көретін болсақ, ішкі жағынан осындай дермантин болып келеді. Осындай дермантин. Бірақ бір жақсысы, ұнағаны маған, бұл тауар тігіліп келген осындай. Және де алыстан қарағанда сапалы болып көрінеді. Достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Егер де видео ұнаса, лайктарыңызды аямай басып, арнаға тіркеліңіздер. Бүгінгі тауарлардың сілтемесі және де EPN кэшбэк сервисінің сілтемесі видеоның астында болады. Сіздермен болған Қазақша AliExpress арнасы. Келесі кездескенше.